Шығыс Қазақстан облысында бүгіннен бастап карантин жарияланды. Бұған дейін аймақ тұрғындарының жүріп тұруы мен көлік қозғалысына белгілі бір шектеулер қойылған еді. Енді облыс халқы түгелдей карантин талабы бойынша әрекет етеді. Жаңадан енгізілген ереженің ерекшеліктерін осы өңірдегі тілшіміз Олжас Керейхан эфирде жеткізеді. Олжас, армысыз, сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет, Динара. Армағайын. Сәуірдің енді ретімен тоқталсақ. Сәуірдің ішінен бастап Семеймен Өскемен қаласының кірер шығар жолдарына тосқауыл бекеттер қойылды. Екі шаһарға сенбі, жексенбі және мейраммен кешкі сағат 9-дан таңғы 5-ке дейін көліктер қозғалысы шектелді. Енді ал басқа уақытта тұрғындар тек арнайы рұқсатнамамен ғана жүріп тұра алады. Ал сәуірдің 15-нен бастап дәл осындай ереже облыстың барлық аудан қалаларына енгізілді. Бұған дейінгі ережелерде кейбір қызмет көрсету саласы жұмысын тоқтатқан жоқ болатын, қоғамдық көліктерде жүріп тұрған. Бастап облыс толық карантинге жабылды. Дегенмен кейбір тұрғындар осы карантинмен шектеудің ережелерін түсінбей жатқанға ұқсайды. Сондықтан жарияланған карантиннің ерекшеліктерін біз Шығыс Қазақстан облыстық мемлекеттік бас санитарлық дәрігерінен сұрап білетін боламыз. Қазір менің жанымда Марат Ілияс Мырза тұр. Марат Әділжанұлы, осы карантинмен және шектеудің ерекшеліктерін егжей-тегжейлі қысқаша тоқталсаңыз. Қайырлы таң. Расында да шектеулерден кейін ең тиімді тәсіл ретінде осы індетпен ол карантин болып есептеледі. Карантин дегеніміз ол бұрын, мысалы, біз рекомендация ретінде берсек, қазір карантин кезінде ол тыйым салынады. Бүгіннен бастап халық мүлдем барлық жерлерде маскалық режим енгізілді. Халықтың барлығы маска киіп жүру керек. Және ке жаппай жиналуға тыйым салынады. Қоғамдық және жеке көліктердің қозғалысының барлығына шектеулер салынды. Облыста осыған дейін жаңағы рұқсатнамалық ережелер енгізілген, ақ түсті, жасыл түсті жаңағы рұқсат қағаздары білген, оған да қандай да бір талаптар қойыла мен көліктерге? Оның барлығына шектеулер қойылып жатыр, сондықтан шектеу ол уақыты бойынша немесе ұзақтығы бойынша шектеулер қойылды. Рахмет, істеріңізді табыс тілейміз. Көрінбейтін індет көпшілікке тарамас үшін және одан жедел құтылу үшін құзырлы органдар мемлекет тарапынан қабылданған шараларды халыққа қатаң сақтау керек екенін ескертумен келеді. Сонымен қатар облыстағы дәрігерлермен бірге полиция, әскери қызметкерлер бүгіні сәуірдің 20-сынан бастап жалпы халықтың жаппай дене қызуын өлшеп жатыр. Динара? Олжас, Өскеменнің жалпы өндірісті өңір екенін білеміз. Кейбір зауыттардың жұмысын мүлде тоқтатуға болмайды. Енді карантин кезінде олардың тынысы қалай болмақ? Қазір өңірдегі кейбір өндірістер жұмыстарын мейлінше қысқартуға тырысқан. Дегенмен жұмысын бір минутта тоқтатпайтын өндірістер бар. Ондағы жұмысшыларды тасымалдау үшін арнайы автобустар ұйымдастырылды. Енді жалпы ақпарат үшін айта кетейін, бүгінгіден Шығыс Қазақстан облысында COVID-19 індетін жұқтырған 8 науқас тіркелген болатын. Осыдан 1-2 күнгі ақпарат бойынша ең алғашқы жұқтырған адам қазір Семей қаласында жасанды демалу аппаратынан босатылды. Ал қалған 7 науқастың жағдайын дәрігерлер орташа қауіпті деңгейде деп бағалап отыр. Динара? Рахмет, Олжас. Шығыс Қазақстандағы карантин жағдайын жеткізген әріптесім Олжас Керейхан.